Қала мектептерінің бірінде түлектермен кездесу өтті. Оқушыларға мамандық таңдауға қатысты кеңес беріп, өз тәжірибелерімен бөлісті. Бүгінде сұранысқа ие мамандықтар мен елдегі тапшы кәсіп түрлері талқыға салынды. Мектеп ұжымы жыл сайын мектептің әр жылдағы түлектерімен кездесу ұйымдастырады. Бұл үрдіс дәстүрге айналған. Бұл жолға кездесу алдымен флешмоб түрінде көтеріңгі көңіл күйде басталды. Мұндай форумдарға жылда келіп қатысамыз дейді мектеп түлектері. Әлемнің әр түкпірінен, Қазақстанның әр түкпірінен келіп, алтын ұямызға, біздің оқушыларға және де төменгі буынға, іні буынға келіп, өздеріміздің кеңестерімізді бөлген өзіміздің тәжірибелерімізбен бөлісеміз. Сондай форумдардың биыл ең ерекшесі болайын деп тұр. Бұл ұрпақтар сабақтастығы деген ұғым бар ғой. Дәл сол сияқты біздерде аға іні буындарының сабақтастығы сияқты біз бір-бірімізбен өзіміздің шидаған, көрген, терген барлық дүниелерімізді бөлісу үшін келдік. Мектеп біз үшін кезінде трамплин бола білген мектеп. Біздің барлық жетістіктеріміздің себебі осы мектеп болғандықтан біздің қайтадан қайтып келіп, өзімізден кейінгі төменгі буынға көмектесу ол біздің парызымыз, міндетіміз болып есептеледі. Сондықтан жыл сайын келіп тұруға тырысамыз. Биыл мектептің құрылғанына 10 жыл. Осы уақыт арасында білім ордасының түлектері еліміздің, одан бөлек шетелдік белді оқу орындарын аяқтап, түрлі саланың кәсіби маманы атанды. Болашақ мектеп бітірушілер үшін мамандық таңдаудың қыр-сыры айтылды. Пікір болып, IT саласы бойынша сөйлейтін боламын. IT саласында қазір қандай мамандықтар бар, қандай мамандыққа түскен оңай және де жұмыс жасауда қандай жерлерде тағылымдамадан өтуге болады, сол туралы айтатын боламын оқушыларға. Және де бұл форум аясында жұмыстан бөлекте универлерге әртүрлі Қазақстандағы шетелдегі оқу орындарына қалай түсуге болады, соның барлығын түсіндіретін боламыз біздің келешек түлектерге. Айта өтсек, форумға 10-11 сынып оқушылары қатысып, қызықтырған сұрақтарын қойды. Жансая Әбдікәрім, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.